Әділдік Қазақстан халқының талабы. Бұл туралы мемлекет тарихи институтының директоры айтты. Еркін Әбілдің пайымынша жаңа Қазақстан ұғымы пайда болғанмен оның рөлі әлі нақтыланбады. Бүгін сарапшылар осыны талқылау үшін елордада бас қосты. Ой пікірлерін ортаға салып, қоғамның мүддесі жөнінде әңгіме өрбітті. Бізге өзімізге мына болашақ Қазақстан қандай болу керек, соның жалпы көрінісін жасау керек деп ойлаймын. Біз соңғы кезде мына демократияландыру, жалпы саяси жүйені өзгерту жөнінде көп әңгіме айтылып жатыр. Біздің негізгі мақсатымыз мына болашақ Қазақстанды әділ қоғам болу. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан. Осы ұғымның аясында біз халыққа нақты жаңару кезеңін дұрыс жеткізуіміз керек. Сонда ғана біз қоғамның қалғып кеткен тұсын оятып, оның даму жүйесіне қан жүгіртеміз. Бұл академик Дихан Қамзабекұлының жеке пікірі. Бірақ қалай дегенде де біз өз тәжірибемізден, ұлттық тәжірибеміз, отандық тәжірибемізден шығуымыз керек. Біз қайта-қайта дүниені былай халыққа ұсынған кезде халықтың қабылдауына да біздің жалпы ой қорытындысы, содан кейін бар салмақтау, зейін деген нәрселердің бәрі де сабақтастықта көрінеді. Иә, сарапшыларымыздың пікірі осындай. Жалпы жаңа Қазақстанды құру жолында кей азаматтар жұдырықтай жұмыла әрекет етуге әзір. Үлкен жетістіктерге жетелейтін жобалар күтері көп, бірақ бес саусақ бірдей емес. Кей тұрғындар бұл бастамаға күмәнмен де қарайды. Жемқорлардың 30 жылдық отаршылдығы көзге көрінбесе де көкейде кернеу тартып тұрғанын жасырмады. Азаматтар ұрланған миллиардтарды мысал етіп Астана атауын қайтаруды сұрады. Утилиз борты 100 мың теңгеге дейін төмендетіп, қаптаған депутаттарды 50%-ке дейін қысқарту керек деген пікірді алға тартты. Қазақстан халқына қоры туралы нақты айта алмаймын. Бәлкім қор құру туралы идеясы өте жақсы шығар, бірақ ары қарай бұл қордың қалай жұмыс істейтін туралы білмеймін. Ал техникалық білімге тәлімгерлерді тарту туралы бастамасын қолдаймын. Себебі ел ондай мамандарға мұқтаж. Керісінше бізде қазір заңгер, экономист дегендер қаптап кетті. Барлық бастамасын қолдаймын. Дәл әлеуметтік қолдау және қор құру туралы жобалар өз жемісін беретініне сенемін. Бұл тек үлкен болашаққа жетелейтін кішігірім қадам деп есептеймін. Мен Тоқаевты барлық жағынан қолдайым. Оған қарсы ештеңе айта алмаймын. Я, болған шығар, осы мен маған бәрін айтты. Жалақыны ұлғайту, балаларға әлеуметтік төлем бастамаларын құптаймын. Жалпы алғанда барлығы көңілге қонымды. Маған Тоқаев ұнайды.